Ассалому алейкум. Қарасу қарашаны қалтырататын кез жақындады. Бұқара қысқа қамданып жатыр. Көгілдір отын болмаған соң ағаш жарат көмір тасиды. Осы тірлік көпті қажытты, олар елордаға газдың келуін тағатсыздана күтіп жүр. Жыл басында Ақжолтай ақпар айтылған. Сыр өңірінен Сарыарқаға газ құбыры тартыла бастады. Жоба біраз күттірді, бірақ түбінде жүзеге асты. 1000 шақырымнан асатын желіні мамандар белгіленген мерзімде аяқтауды көздеп отыр. Жақында газ құбыры Нұр-Сұлтан қаласында жетеді. Бірақ Бұқараға газ бірден беріле салмайды, өйткені қала ішіндегі желілер әлі тартылып үлгермеген. Аз уақытта салына қояды дегенге де сену қиын. Сонымен, елорда газбен қашан қамтылады? Көмір жағудан әбден мезі болған жұрттың көгілдір отынға қашан қолы жетеді? Бүгін осы жөнінде айтамыз, бұл өзекті. Көгілдір отын болмаған соң, Нұр-Сұлтан қаласының аспанын қою қошқыл түтін тұмшалады. Көпшілік көмір жағады, содан экологияға зиян келіп жатыр. Келеңсіз көрініске әсіресе қысты күні куә боласың. Күні кеше мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та бұл мәселеге тоқталды. Қыста елорданы қошқыл түтін басады. Ең алдымен тұрғындардан ұят. Осылай жүріп, шеттен келетін қонақтарды да шошытып аламыз. Біз Нұр-Сұлтан қаласының халықаралық қаржы орталығы, Еуразия жақыты дейміз, бірақ іс жүзінде барлығы басқаша. Аз сөйлеп, көп жұмыс істеу керек. Сарыарқа магистральды газ құбыры екі кезең бойынша салынады. Көгілдір отын алдымен Нұр-Сұлтан қаласына жеткізіледі, кейін солтүстік аймаққа тартылады. Қазір жобаның бірінші кезеңі аяқталуға жақын, ұзындығы 1061 шақырым болатын желі жыл соңына дейін қолданысқа беріледі. Сөйтіп, тұңғыш президент елбасы Нұр-Сұлтан Назарбаевтың елорда тұрғындарын табиғи газбен қамту туралы тапсырмасы келер жылы іске асады. Осының нәтижесінде қала 35000 тонна күл қоқыстан арылады, ал шағын және орта бизнес жаңаша дамиды. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасының бірі Қызылорда облысынан Нұр-Сұлтан қаласына табиғи газ құбырын салу болды. Нәтижесінде 2020 жылы елордадан бөлек еліміздегі 171 елді мекен көгілдір отынмен қамтылады. Біз жоспар бойынша ұзындығы 1061 шақырым болатын Сарыарқа магистралды газ құбырының құрылысын биыл аяқтауымыз тиіс болатын. Бүгінде кемі 1050 шақырым құбыр дәнекерленген. Қазір олар төселіп жатыр, яғни жақын уақытта құбыр жұмыстары аяқталады деп ойлаймын. Елордалықтарға газ келер жылдың күзінде беріледі. Оған дейін ішкі желілерді тарту жұмыстары істеледі. Бастысы, жоспар өзгеріп, қолданысқа беру мерзімі тағы ұзарып кетпесе болды. Әйтпесе, біздің елде ондай жайттар жиі кездеседі. Бүгінгі айтарымыз осы, өзектіні қарай жүріңіздер.